Украина әскері Ресейдің қарулы күштері басып алған Харьковты азат етуге кірісті. Зеленский олар басқыншыларды қаладан шығаратынына сенеді. Қазір шабуыл сиреген қаланың басшысы санаулы күндерден соң Харьковте тыныштық орнайды деп мәлімдеме жасады. Ол босып кеткен тұрғындардан елге оралуды сұрады. Жағдай тұрақтанған соң кәсіпкерлердің бизнесті жандандырғанын қалайды. Еліміздің қарулы күштері бізге Харьков облысынан қуанышты хабар жеткізді. Олар басқыншыларды біртіндеп тықсырып жатыр. Қорғаныстағы азаматтарға алғысым шексіз. Біздің әскер кезінде өздерін әлемдегі нөмірі екінші қарулы күш санағандарға қарсы төтеп берілді.